Үш күнді жыл қайдайымын. Ах, барушедім оу салам менен. Әрі дәшәйәм Ақтас, малды жылдамыра қайдаңдар. Күнісі қанша, межеленген жерге жетіп алайық. Ахметті маған мінгестіріңдер. Арғы бетке өзім алып өтемін. Жайлаудан қыстауға қайтып бара жатқан көштік. Жаңғылдан өтіп, арғы бетке малтын ұстату үшін қонған көштік. Соңынан Ояз өзін солдаттарыма қуып келеді. Әке, бір жаққа біреулер келе жатыр. Әй, байтырсын, қайда барасыз? Ия, Ояз, жөн сұрасаң, қыстауға көшіп барамыз. Байтырсын, я же тебе говорил, без моего ведома никуда не выезжать. Пока дров не наломал, возвращайся обратно. Кәрі Ояз дейді, Яковы. Куып келетті, сосын өзеннің белгіетінен бұйық береді. Байтырсын, қайтадан көшіңді қайыр. Қорғай қаласына жауаптануға барасың. Олар қайтпайды. Өз жерімде бұйрық беретін кім едің сен соншама? Сол араздықтың соңы кешегі Байтұрсын мен Ақтастың айдалуына кеп соғады. Губернаторға қарсы қол көтеріп, губернатордың басын жарады. Сонымен бұл ағайынды екеуі 1886 жылы мынау Тройска қаласының ол кезде аты күйген қала екен, соның губерниялық сотыменен сотталып Сібірге жер аударды. Бала Ахметтің 13 жасқа дейінгі өмірі, балалық дәурені өткен жері осы жер. Ахметтер! Нанды өздерін келіп тұрған Ақкөлдің жағасы түгіл осы Ахметтің ата-бабасының тарап өсіп өнген өзіне дейінгі ұрпағы. Қазіргі осы мына отырған екі ауыл, Ахмет ауылы біреуі мына кей Ызван, осы екеуі сол Ахметтің ұрпақтарынан тұрады дейміз. Ал енді мынау көрініп тұрған мынау жатқан төмпешік осы Байтұрсынның өзінің үйі, ауыз үй төр үй болған, қоржын үй болған үй. Ахмет осы жерде туды, осы қыстауда туған. Енді мынау көрініп тұрған бұл мынау жасалып тұрған Ахметтің туған үйі. Кейін кешегі 2008 жылы осы Ахмет ұрпақтары жаңартқан үй. Әлі бұл ояға жеткізілмеген нәрсе, кемшілігі көп. Бұл ғана аудандық мұражайлар қорына алынды. Ауыз білен әшеттен рәжі, бісміллер, рахмар, рахмалардан. Бұтазан жаттан әтіңіз қайыр, өрек өлімдерден. Рабуда әтіңіз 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 жүрегімде бір жара бар жазылмаған дейді. 72 жылы туған бала 1885 жылы жаңағы әкесіменен Ақтастың жаңа Оязға жасаған зәбірінен жауапқа тартылғанда сонда Ахмет 13 жасар.
Оған дейін Ахметті оқуда болмаған. Ауылдың молдасынан ғана сауат ашады. Ал, балалар, бұла қарай отырып, қатар-қатар отыра беріндер, жайғасып. Ахмет бала кезінен зерек болған, оқуғын тұлған. Өйткені мұна Торғайдағы екі басқыштық мектепті бітірісімен жеті класс қой екі басқыш деген. Жеті класты бітірісіменен Орынборға оқуға кетеді. Ол кезде Ахметтің әкесі Айдаудан жаңа келіп атыр. Тұрмыс күйзелген, 18 жыл Иркутскіде жүріп келген, тұрмыс күйленген кез Ахметтің әрғай оқитын мүмкіншілігі жоқ, солай бола тұрса да оны талабы, ынтасы ілгері сілтеп Орынборға оқуға барған. Ахметтің тарихи кешегі 1905 жылдан басталады. 1905 жылдан бастап Ахмет кішкене орыстың революциясына елеңдеп, қазақтың тәуелсіздігіне елеңдеп, сонын ақыры барып 1909 жылы Қарқаралы петициясын ұйымдастырады. Қарқаралы петициясының бірнеше тарауы бар екен тарихтан оқыман біледі. Соның әсері келіп Ахметтің ұсталып тұтқындалуына әуелі Қарқаралы түрмесіне түседі, содан барып Семей түрмесіне түседі. Сол түрмеде бір жыл төрт ай жатып, Ахмет бостандыққа шығады. Менің ендігі мақсатым халық ағартусын дамыту. Осы жолда аянбай еңбек етуім керек. Ол кезде де мынау қиын уақыттарда сол жақта жүрген, Қарқаралыда жүрген, Семейде жүрген, сосын оның барлық көпшілігі сол жағында болған ғой. Жалпы енді ол кісі айтып берсе көп, енді ол кісінің негізгі мақсаты сол енді өзі халыққа ағарту қызмет етуі. Қазақтың бірінші алфавитін жасаған, түрік алфавитіне, араб алфавитіне, қазақ алфавитіне айналдырған 29 әріпті осы халыққа сауат ашуға еңбек еткен дарынды азаматтың бірі болған. Қазақтың осы заманға негізделген өз әліпбиі бар балалар. Оқу құралымен танысуға шақырам. Әріпті үйренудің еш қиындығы жоқ. Оған ынта, жігер керек. Тек білімді ұрпақ қана биік белестерге жетіп, үлкен азамат болуға негізін қалайды. Ахмет 1896 жылы Орынбор педагогикалық мұғалімдер дайырлайтын оқуын бітіргеннен кейін бірінші Қарабұтақ форпостында Ақтөбеде мұғалім болады. Бір жылдан кейін Әулиекөлге мектепке мұғалім болып ауысады. Сол кезде белгілі 1870 жылдардан бастап Ресейдің жер аударылушылары бар ғой. Солардың бірі болмашылар келеді. Сол Әулиекөлге келгенде осы Бәдірес апа анамызбенен танысқан. Бәдірес апаның бізге жеткен тарих бойынша аты жөні Александра Ивановна. Ахмет Қостанайға келісімен Бәдірес апаның аты жөнін өзгертіп, Александраның мешітке барып, Троицк мешітінде некеге тұрды делінеді. Сол жерде некесін қиып, Бәдірес апа Мұхаммед Садық қызы Байтұрсынова деген есімді берді. Thank you.
Рахмет. Елді сағынғым. Торғайға баруымыз керек. Басып шыққан кітаптарымды аманат ететін адамдар бар. Жаңадан заң зоқын шығын шығып атыр. Елдің жағдайы қалай болады? Соның бәрін білуім керек. Жолға дайындал, жүгіңді жина. Торғайға сол айтып отырмын ғой, 26-27 жылдар ең соңғы бірге келген. Енді жаңағы әкеміз келгенде менің шешем айтатында, басында доңғалақ шапкасы болып, несі биік дейді, үстіндегі несі. Бұл енді ағылшынша шапка ғой, қолында таяғы бар, мойында екелі қапқара несі бар дейді, бабычкасы ғой, галстугы, сол кездегі. Ақ рубашка, қара костюм шалбармен келді дейді. Енді менің шешемнің жаңа түскен кезі, сонда қарамаймыз дейді. Таңғы 5-те сол шай қойып жатамыз дейді. Ана кісі жуынып жатады дейді. Бәдірісе жеміз су құйып. Рахмет. Орап алды ала ғой. Айтпақшы Бәдірісе, бүгін мен ауыл адамдарымен кездесуім керек. Соңғы жаңалықтарды айтуым керек. Сен үйде бол. Бүкіл жаңалықты айтқан Орынборда не болып жатқан, не қойып жатқан, сол енді халыққа айтқан ғой. Енді біздің үйге де айтып кеткен, мына малдан құтылыңдар, өз қарабастарыңды сақтаңдар деп, малдың соңында өлесіңдер деп, өйткені мынау НКВД-дің нелері бәрін түрмеге тоғытып қамап жатқан ғой, байдың бәрін. Ал ауылдастар, ағайын жекжат, жамағат. Бұл ауылдан кетіп барам, енді бұл елге оралам ба, оралмайым ба, бір Алла білет. Халқының, ұлтының мүддесін ойлаған адамдарға НКВД-нің адамдары жала жауып, түрмеге отырғызып жатыр. Сол себептен менің айтқан ақыл кеңестерімді, өсиеттерімді естеріңе сақтаңдар, ағайын. Аман болыңдар. Осы сөреде ең құнды жат, сонағы Ахметтің 1909 жылы Санкт-Петербург қаласынан шыққан 40 мысал кітабы мен 11 жылы шыққан Орынбордағы Маса кітабы. Бұл екі қос кітаптың өзіндік тарихы бар. Біздің мұражайға қалай келіп түскенге дейінгі. Смағыл бауырым, келе ғой. Отыр. Смағыл бауырым, саған айтар шаруам бар. Заманның кейпін өзіңде көріп отырсың. Енді елге оралам ба, оралмайым ба белгісіз. Менің жасап жүргенімнің барлығы болашақтың ісі. Мына екі кітапта болашақтың кәдесіне жарар. Мұны қазір жариялысам, не боларын өзін сезіп отырсың. Сондықтан, осы екі кітапты өзіңе аманат етем. Көзіңнің қарашығындай сақтап жүр. Рахмет аға. ...37 жылы Ахмет Байтұрсынұлы атылып кеткеннен кейін Торғайдағы туыс туғандарының бәрі НКВД-дің адамдары Ахметтің дүнияларын, еңбектерін алып өртей бастаған тұста Ақкөл елінің ақсақалы Смағұл деген атамыз жаңағы баласы Ергенге айтқан екен. Ахметтің халық жауы болу мүмкін емес. Түбі Ахмет ақталғанда сол бізге маған берген осы қос кітабын жаңағы ұрпақтарға жеткіз. Сондықтан біз бұл екі кітапты киізге орап жерге көмейік. Кейін өзің аласың, осы жерді ұмытпа деген екен дейді. С
екен. Смағұл ата, мына жерге біз неге келе жатырмыз? Балам елден жан мынау кітапты кейін мына кигізге орап осында көмеміз. Кейін өзім себебін айтамын. Ал балам мынау текемет деген шыдамды дүние. Бұдан кітаптың шырып кетуі екі талай. Сұста. Ал балам, Еренжан, мынау Ахметтің кітабын осы жерге көмгенімізді ешкімге айту солма. Иә, ата, түсіндім. Ол кітапты осы жатқанда бас жағына жастап, алатыра жасырып оқып отасын көресіңіз. Бұл ердің әкеміз. Иә. Ескідік. Бұл енді әрден бастап келе жатырды, ең соңы да осы 92 ма, 91 ма осы сейтпенен, сейткен жақметіппенен Әмірхан қазір келіп, алдында екеуі бір келіп, қолып сұрап ала алмай кетіп еді. Кейін осы бір жылдасын 93-те ме екен, 92-те ме екен келіп, қолар жатып, соғытап, сұрап алып кетті. Қазақтың белгілі адамдарына, ұрпақсыз адамдарға, аса бай адамдарға бір көрнекті жерге қойылады қашанда. Көрнекті жер. Ахмет өлсе де, Ахмет өлгеннен кейін бірнеше сотталады, соның бәрінде мәдресе жүреді. Мысалы анау Қарқаралыдағы 1909 жылы сотталғанда ең бірінші генерал-губернаторға арыз жазған мәдресе ағай. Сонда атап тұрып жазады, менің күйеуім Ахмет Байтұрсыновтың ешқандай жазығы жоқ, босатуыңызды сұраймын дейді. Сонда жазылған арыз мәтініндегі бірнеше сөзде күйеуім деген сөз бірнеше рет қайталанды. Патрисаны Қасым Тоғызақов деген Қостанай көлемінде айдық журналист кісі болды. Сол кісі бір түнде алып келген екен арбада, арбамен. Сол кісі алып келгеннен кейін жаңағы жеңгесіне айтқан, мына кісіні мен білесің ғой Ахмет Байтұрсыновты. Сол кісінің жолдасы Қостанайда ешқандай қараусыз әр жерде жүрген жерінен алып келдім. Аузыңнан шығарма деген. Если аузыңнан шығаратын болсаң, сен де кетесің, мен де кетем. Сотталып деген. Өзім келіп бір күн алып кетем, оған шейін осы кісіні үйінде ұста деген. Жаңа Патриса әжемізді. Саламатсыз ба жеңеше, қалғуаттарыңыз алай, амансыздар ма? Мен өте асығыс тығыз жағдаймен келіп тұрмын, уақытым аз. Менің қасымда мына кісі Ахмет Байтұрсыновтың жары, есімі Бадриса. Сіздерге аманат еттім сізге. Өздеріңіз қарайсыздар, бағасыздар. Бірақ көрші көлімдерге тіс жарып айтпаңыз. Байтұрсынұлының жары Бәдірісәпа Мұхаммед Садық қызын бала жасында көрген ең соңғы көз тірі куә осы кісі Дәмежан Досмағанбет қызы Ерғалиева. Менің жасым қазір 86-да. Мен Бәдірісәпаны 11 жасымда көрдім. Үйден шығып жүгіріп бір ағайдың үйіне бардым. Ол ағайдың аты Жұмаш деген ағай. Барсам, бір әйел отыр. Бұрын көрмеген адамын. Сосын сол үйдің
әйелі жеңдемнен сұраймын. О, Дәмеші, Төрлет, келдің бе? Кеп қалдың жерге, отыр. Әке шешек қалай, шай іш бізбен отырып. Мінекей, шай ал. Бұл біздің көршінің қызы, Дәмежан, ақылды өзі. Әже, бұл кісі кім? Бұл кісі Бәдіреса апай, Дәмежан. Басқыштен айтқан жоқ. Сосын жүгіріп үйге келдім. Сол үйге келгесін айтам менде үйдегі шүсіме. Солай, мұна ағайдың үйінде бір парышапа деген әйел отыр. Бірақ қазақ емес, орыс. Сосын сонда шешем айтты. Ол деп, осы бір жақтан келген адам деп. Аты жөнін айтпайды ол кісі деп. Сол бір күні НКВД-нің адамдары келді дейді ауылға. НКВД-нің адамдары келген кезде жаңағы кісі қорқып әбден үрейленген, төменде мал бағуға қырға көшіп кеткен жаңағы молдабай деді ме, молдаш деді ме, сол кісінің үйі қараусыз қалған. Ол кезде біздің, ол кезде әлі орыстардың келе қоймаған кезі ғой, есіктің алдына құр тақтайша ешік тастайды да жүре береді ғой сыртқа көшіп. Солай неткен сол кісі сол үйді ашып, соған кірген ғой жаңағы кісі, жаңағы НКВД-ден қорқып. Соң кіріп сол жатқан, жатқанда сол қояншық ауру ұстап, жаңағы кісі өзі қояншық аурумен ауырады екен, сол жүрек ұстап, сонда өліп кеткен. Қазіргі ұрпақ құрметтеу керек. Ахметтің тек қана жолдасы болғандық үшініміз, Ахметке серік болу, жар болу олы кісі үшін үлкен бақыт. Бірақ өмір, ұлтын, дінін барлығын қиып, сол жолда осындай азапты сапарда өлуі деген ол үлкен құрметке тұрады, үлкен құрмет. Мұражай жаңа өзіңіз айтып отқандай халықтың қаржысымен салынған музыкант ретінде, композитор ретінде бірнеше болсын еңбектері жаңағы Аққымның өлеңінің өзде спорный ғой, қазір айтып отырса, бұл қалғаны деп келіп мысалы маң-маң гері де, екі жирен мысалы, әсіресе бұл кісінің өзінің төл шығармасы деп айтатын біз Аққым мен екі жиреннің өзінікі. Маң-маң гер қалғаны болып келгенде де, ол Затаевскийге бергенде де Ахметтің ойы сол. Қалай болса да халықтық болсын, өзімдік болсын, ұрпаққа қалсын аманат. Ахмет Байтұрсыновтың сөзімен айтсақ, тән көмілер көмілмес еткен ісім, ойлайтындар мен емес бір күн күсін. Жұрт ұқпаса ұқпасын жабықпаймын, ел бүгін жыл менікі ертең үшін аяқ. Мына төрт сөре Ахмет Байтұрсыновтың өмір жолымен балалық балдәурен шағы қоғам қайраткері тіл маманы түрколог екендігіне айналады. Осындай тамаша тұлға қазақтың арысы болғанымыз кешегі жеке басқа табыншылар құрбаны бола тұрып кеткен атамыз Ахмет Байтұрсыновтың музейі сіздерге ұнады ма? Сендер бұдан-бұдан кейінде келіп тұрасыңдар ма? Иә. Кім екенін білдіңдер ғой аталарыңның, иә? Иә.
Ахметтің сүйегін әргім әртіл айтады. Ол енді мен бір кітаптан оққанымда, бұл көрсе 37 жылы бұларды атуға үкім шығарады ғой. 25 адам ішінде кетеді, бірақ кейін 38 жылы бұларды аттау керек, бұлардың жұмыс күшін пайдалану керек деп, содан 20 жылға Ақтеңізге айдалады ғой. Сол Ақтеңізде қайтты дейді сонда. Сонда барға сол жақта қайтты дейді неге. Мен енді өзім ойлайым, сол суреттердің бәрі түсірілді ме, түсірілмеді ме, күмәнді ме. Түсірілмесе, ол ойдан шығарылған сурет пе. Әлде тарихшылардың соған қолы жетіп жүр ме. Жағы совершенно секретнее, өте құпия ғой енді. Соған қолы жетіп жүр ме. Ал енді бұл енді мен шешетін мәселе емес сияқты. Енді біз Үмбетей бабамыздан 26 бала туады, оны білет, бәріл кел. Соның ішінде біз Аралбай бол бөлінеміз. Аралбайдан Таңбай, Таңбайдан Көбек Шошақ, Шошақтан Ақаң бабамыз туады. Ол Көбектен біз туамыз енді, туыстығымыз жақын. Ахмет туралы көп естідік қой, бірақ ұмытып қалдық. Кешегі уақытта бізді Ахметтің ауылы деп бізге жазықсыз болсақ та жазықсыз болдық, жазықсыз болсақ та жазықсыз болдық. Солар күн кештік уақытында. Ахмет ақталғанша. Ахмет ақталғаннан кейін қатарға кірдік. Ар жағында бізді жан деген жоқ ешкім, үкіметтің адамдары. Парторг кесе де жаудың ауылы дейді, Сәмет кесе де жаудың ауылы дейді. Олай атанғанбыз біз. Ал Ахмет ақталғаннан кейін бізден жоғары адам жоқ. Олай алақанына салып отыр. Менің білетінім болса, көргенім болса,